Осы аптада Еуропаның үздік құрамасы анықталады. Қазір жарыс жолында бар жоғы төрт-ақ команда қалды. Ертең Испания мен Франция ақтығысын жолдамасын сарапқа салмақ. Бұл сонда жарыс қожайындарының өзін жолынан ығыстырған қызыл фурияның бәсі жоғары. Мамандар дәл осы перенеліктер чемпион атанады деп болжап отыр. Себебі Испания ғана додада көпшілік қызығатын шабуылға бағытталған ойын көрсетіп жүр екен. Футбол тойындағы өзге де қызықтар келесі топтамада. Германиядағы футбол тойы шарықтау шегіне жетті. Жарыс жолында қазір сынақтардан сүрінбей өткен Испания, Франция, Англия және Нидерланды құрамалары қалды. Қызыл фурия құрлықтың үш дүркін жеңімпазы. Соңғы рет пиренейліктер 2008 және 2012 жылдары чемпион атанған. Ал Франция 2000 жылғы сайыста үздік шықса, қызғалдақтар елінің өкілдері 1988 жылы Анри Делоне кубогын төбелеріне көтерген. Бұл тұста ағылшындардың ғана атағы жоқ. Туманда турнирден жарыс қожайындары Германия мен Роналду бастаған Португалия шығып қалғаннан кейін Испанияға чемпион атануға даңғыл жол ашылғандай. Пиренейліктер дода бойы ең тұрақты ойнап жүрген санаулы командалардың бірі. Топтық кезеңде барлық матчты жеңіп бірінші орынды еншіледі. Антифутбол деген атымен жоқ, шабуылға баса мән береді. Енді жас футболшылардан жасатталған құраманы үлкен сынақ күтіп тұр. Олар Франция жігіттерімен шеберлік байқасады. Құрлықтық доданың үздік төрт құрамасының қатарынан көріну деген аз жетістік емес. Бірақ біз мұнымен тоқтап қалмаймыз. Еуропа біріншілігінде топ жармағалы 12 жыл уақыт болыпты. Осы нәтиженің қайталау үшін барымызды салуға дайынбыз. Біздің 26 ойыншы бір отбасы. Бапкердің тапсырмасын мүлтіксіз орындап, финалға шықсақ деген жоспар бар. Егер Испания фаворит статусын дәлелдеп кубокты төбелеріне көтерсе, олар құрлықтың төрт дүркін жеңімпаз атанып, жеке дара көш бастайды. Ал Англия құрамасы жартылай финалға шыққанмен де оның ойынына жанкүйерлердің көңілі мүлде толмайды. Команданың бапкері Гарет Саутгейттің тактикасын сынға алып жатқандар жетерлік. Туманды Альбион өкілдері Еурода қандай нәтиже көрсетсе де, Саутгейт отставкаға кетуі мүмкін. Әрине, біздің құраманы сынап жатқандар көп, шабуылымызда тартымды болмай жатқан шығар. Бірақ бастысы нәтиже бар. Пенальти сериясы да ойынның бір бөлшегі емес пе? Сондықтан бұл сынмен келіспеймін. Біз ақырын жүріп анық басып кубокты жеңіп алғымыз келеді. Бірақ турнирде сәтті ойнаған құрамалар жетерлік. Мәселен, плей-оффқа жолдама алған Грузия мен ширек финалда ғана жеңілген Түркия футболшыларын елдерінде жанкүйерлері қаһарман ретінде қарсы алып жатыр. Тіпті Түркия басшысы отандастарына стадионға арнайы барып қолдау көрсетті. Айта кету керек, түрік бауырларымыз Еуропа біріншілігінде 15 миллион еуродан астам сыйақы алыпты. Ал жарыстың ақтық сыны Берлиннің олимпиадалық стадионында өтеді. Турнир жеңімпазы 30 миллион еуро табысқа кенеледі. Қайыркен Отыншы, Еуразия бірінші арнасы.